Құрметті президент мырза, сіздің тұңғыш сапарыңыз біздің елге және президент болғалы қарай біздің өңірге Қазақстанға ең бірінші аттың басын бұрып отырсыз. Біз асыға сізді күттік. Шындық қуанышпен қарсы аламыз. Қашанда болса сіздің елменен достық, сенімді қарым-қатынас жасауға біз мүдделіміз. Биылғы жылдың аяғында біз тәуелсіздігіміздің 25 жылдығын атап өтетін боламыз. Біздің тәуелсіздігімізді 1991 жылы араб елдерінің ішінен тұңғыш болып мақұлдаған сіздің ел болатын. Содан бері жақын қарым-қатынас орнату үшін мен көп әрекеттер жасадым. Осы жылдардың ішінде сіздердің елге сапарлар жасадым. Біздің елдеріміздің арасы қашық болар мүмкін. Географиялық және жүк тасымалдау жолдары қиын болар. Дегенменен мүмкіншіліктер әлі де көп. Сіз Египет халқының басшылығына өте қиын қыстау заманда келдіңіз. Болған қан төгістерден кейін, революциядан кейін елге үлкен сезім, сенім жолдап ауызбіршілікпен сізді сайлады. Ол үшін біз қуанамыз. Жақында парламентте сөйлеген сөзіңіздерде көп міндеттер қойдыңыз, оның барлығы бізге түсінікті. Египет араб республикасы таяу шығыстағы ең маңызды үлкен мемлекеттердің бірі деп санаймыз. Сондықтан кең кездесуде біз экономикалық жағдайды айтармыз. Қазіргі кезде сенімді түрде біздің өңірдегі дүниедегі ахуал жөнінен пікір алысайық деп. فخمت رئيس انا سعيد بلقائك وسعيد بتلبيه الدعوه وكنت حريص على ان انا اكون في هذا اللقاء مع فخمت الرئيس في دوله كازاخستان السابقه. جوهر مرتبه президент مرزا من سيد كورجين ميغوتي قوانشتمن يعني سيد ماغان جولد غان شاكرونز ده الكن رزا شاكرون كارسا قبل الله وس سفر من كيلو وطرم فخمت الرئيس احنا مصر بتعتز بشكل كبير جدا بعلاقات الصداقه والود مع دوله كازاخستان. Өзіңіз білетіндей, Египет басшылығы және Египет халқы Қазақстанмен ынтымақтастықты өте жоғары бағалайды. Ахна каман фахамт ар-раис нуқадр жидан мауқифкум ал-ижабия ва дааъма ли-миср фи зилл зуфа ас-саъба ва изаа татаурат сауле 30 июля. Қиын қыстау кезеңде Қазақстанның Мысырға қол көрсеткен қолдауын жоғары бағалаймыз. Ахна мавдин хана нахарда ашан нутаввир мазид мин алақат бейн биладна ва биладикум. Бүгінгі сапарымыздың мақсаты екі ел арасындағы байланыстарды ынтымақтастық одан әрі дамыту, одан әрі нығайту. Және соған үміттенемін.